Қалайсыздар? Сәлем, достар! Қалайсыздар? Сіздермен бүгін мен, Промис Бро. Мен Майнкрафт емес, енді Бравл Старс жалғастыратын боламын. Жалғастырған, енді бастап жатырмын Бравл Старс. Бағана кішкене ойнадым енді. Да, играть деп басайық. Бравл Старс. Ана суреттер жаңарып қойсақ, бұрын ондай емес еді. Жаңарған ау. А. Так, мыналар кім? Боттар ма? Мә, мә, мә. А. Бравл Старс көп ойнамағанмын. Өл. Бравл Старс енді ғана бастадым мен де. Бері кел. Өлтірмеші. Өл, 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 өл. Соңғы оқ. Өлді. Өлтірме. Өлтіріп тастадым. Баса шық. Неғып тұрсың, ойнашы ше. Мына Роза ғана ойнап жүр. Мә. Ойна, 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 ойна. Базар жоқ. Өлтіріп кетті кристалдарымды, ал. Бізде 8 кристалл. О, мына стикерлер бар екен ғой. Өл, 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 өл. Өлді. Кешиш. Мә саған. Өлді. О, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Болды, біз жеңдік. Ей, бәрекелді. О, Промис Про, звездный игрок дейді. Так, қанша кубок? 8 кубок алыппын. А, мынандай беріп отыр. Выйти. Енді маған кубок жинап, о. Маған сосын Нита келеді. Сосын ана ящик, да, ящиктен не түседі? О, бірақ маған келмес қазір. Так, маған сосын мынаны алу керек. Так, улучшить ету керек дейді. Жарайды. Все. Играть. Давай. Ойынды жалғастырып тастайық енді. Осыны жаңадан ойнап жатырмын. Сосын тағы бір басқа. Жүрші. Тағы кристалдар ма? Ана кім жүр ғой? Атыңнан. Өл, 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 мен өлтіресіңдер. Өлемін қазір. Бола тұрайын. Хпам регренелері. Айта алмаймын. Хпам не істелсін. Сен ойнашы, мен де лагать етіп жатсың. Өл, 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 өл. А, өлді, бәрекелді. Алып аламыз. Эль Примо келе жатыр. Өлді. Мына кім келе жатыр? Атыңнан танымаймын мен. Өлтірдік. Бұны да өлтіреміз, өлтіреміз. Кеңдер алай, қорықпаймын мен ешкімнен. Тағы біреу өлтіреді. Базар жоқ. Жина бәрін. О, қаш, қаш. Қорқам. Қорықпа. Еркек. Кеш алайық. Өлтіріп кете салайын. Болды. Победа! Бой окончен. Окончен. Тағы да звездный игрок. Далее. Шелли мықты. Мына не квесттер ма? О, 60 балл берілді маған. Так, мынандай жиналып қалыпты менде. Екінші жиналып қалды уже. Кә, Нита түсті маған, ес. Нита келеді. О, большой ящик. Бірден персонаж түспейді ғой, а? Все. Мына ящикті ашамыз. Ақшалар. Очки сыйлы бәсе, басқа не түседі. Сосын эмеральд па, сондайлар түседі. Нитаны аламыз қазір. Нита мен бойға шығамыз. Аю ататын бар ғой, қалай? О, осындай жақсы көремін, маған персонаж түскен. Нита! О, Ниточка. Нита бар менде, Нита бар. Выбрать басамыз. Тезірек маған подарок. Подарок дейді. О. Акция дейді. Скин. О, Шеллидің мынандай бар екен. Ресурс. Ввода код дейді. Қойшы, оны тиіспей қояйық. Мына менге. Ал. Бұл келесі бөлім шығарайын ба, шығармайын ба? Комментке жазып кетіңіздер. Ал мен кеттім. Ой, неғып жүрмін мына жақта? Алнар алып қойды уже. О, мынаң мықты дей ме? Мә, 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 мә. Өлтіре сал ананы. Мә, мен алам. Құрыңдар. Аю шығарам қазір. Қақалақтадым мен. Айбай, өлтірді. 351 хп. Ананы өлтіріп жатыр. Оны өлтіреміз. Ешкім жоқ. Охрана біреу аламыз. Аю шығарайықшы. Аю, атака. Бұны өлтіреміз. Ал мен өлтіріп көріңдерші. Өлтіре алмайсыңдар. Біз ұтамыз қазір. Лот пошел налегке. Лот деген біреуді өлтіріп жатыр мына жақта. Мынау ғой. Аюмды, аю өлтіріп тастапсыңдар ғой. Құры, құры. Тағы аюм бар. Өлтір. Аяма, не жалей. Тағы аюм шығарам. Болды. Ұтамыз қазір, ұтамыз. Все ғой бәрі. Оп оңай. Яса. Бұрын бар дегендей. Аю новый шығарайын десем, вот жеңіп қойдық. Е, мына қызық екен. Қызық екен деппін ғой, қызық екен. Мыналар боттар ма екен, кәдімгі адамдар ма екен, е? Походу, мыналар боттар. Или адамдар, білмеймін оны. Жо, жо, жо. О, мына жиналып қапты. Он тал. Он тал. О, Лу деген, тоқта, айтпақшы, қандай қандай персонаждар бар мына жақта? Жаңадан бір Лу деген біреу шыққан еді. Бұрын мынау еді ғой, қасиет. Бұрын мына Колет еді, қазір Лу шықты. Базар жоқ. Мен маған ящик түсіпті, сосын маған бробл түсу керек еді, а жоқ. Не новый стаб, не события. Короче, анау не ғой? О, Поко ма, Поко? Yes, Поко. Поко түсті маған, достар. Сколет бар. Боец Колет, Броубол. Боец болды, 250 керек оған, ё-моё. Ал енді Поконы көрейік. Поко, давай, кеттік ал. Келесі бөлім шығарайын ба, шығармайын ба? Сіздер бұны ойнай аласыздар ма? Екі қытай менің жанымда. Не бәле, қытайлар да ойнаймын. Қазаққа қытай шығыпты, енді не істейміз енді? Пока нормально. Вот мына орын менікі. Бері келе ғой. Қорқақ. Мен мынандай жиындар жиындаппын ғой. Жандарың аз болса, осыны жіберемін. О, мына менікі. Мәңдер. Жүзін көбейтіп береді екен мынаның ультасы. Түсінгенім сол. Ашуланамыз. Екеуі даже бравл. О. Мына жақта қытайлар бар екен, базар жоқ. Ал енді тезірек бол, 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 бол. Өлемін әрдайым. Мама! Жандар, көбейтіп алыңдар. А. Өлме! Өлсе. Қаш, қаш. Yes! Біз жеңдік енді. Ұтып келе жатырмыз. Звездный игрок, мына Қытай, екі Қытай шықты маған. Или Қытай болмауы мүмкін, жай аттан солай жазып қоюы мүмкін, оны білмеймін мен. Мыналар көп беріп жатыр маған. Сурет ауысып маған. Бағана айттым ғой. О, мынау шықты, ес. Стак, стак деп ма? Ес. Сосын мынау басқаша болып кетіпті. Или сондай ма? Білмеймін, ойнамағалы көп. Парни ойнап көрейік. Нитаны алайыншы маған, Нита ұнайды. Нита. Жетіліп тұрмын енді. Давай, кеттік ал. Все команда. Айтпақшы, мыналарды жинау керек, а? Чтобы стать сильным, заберите кубики исцеления из сундука и забирай у противного врага. Все, түсіндім. Түсіндіргендей болды, мен түсінгендей болдым. Ана алайық. Е, қойыңдар. Келмеңдер, мен кетіп қалайын. Бай, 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 мә. Е, мен досыма тиісіп жүр мына жақта Нита деген біреу. Ай, красава. Ема, мынау бот ешек жүр ғой. Мынаны өлтірік. Аюм, давай. О, бізге көп берді. 9200 да. Өлді мынау да. Промбис про. Ойбай, мынау көтек жүр ғой. Қаяқтан пайда болды? Малая. Мына жақта тығылып, тығылып жүріп, үш команда қалды дейді. Мен Промбис про. Өлтірген жоқпын ешкім. Салам алейкум. Уағалейкум ассалам. А? Победа! О, 9 кубок. Е. Одиночно ойнап көрейік. Brawl Stars дейсің ғой. О. Не түседі қазір? Большой ящиктен персонаж. Жоқ, атаң басы. Рахмет. Мынақтан да сундук ашу керек, сосын Колет түседі маған, Колет, Кольт, Колет таптым ғой. Тиындар. Мә. Как обычно. Одиночный. Ойнап көретін боламыз. Кеттік. А мен жалғыз өзіммін. 10 боец бар. Менде бір план бар ше, шөптің арасында тығылып жүре берсең. Салам алейкум. Құрым ау. Бергеші. Бергіл. Қорқақ. Бірақ мен де қорықтым басына. Ай, жоқ. Әзірше қорқып жүре беремін ау деймін. Рахмет. Өлтір, өлтір, өлтір. Вот центрда бар екен. Бірақ центрда біреу жүр. На толсын. Сұрамай жатыр ғой мына. А, все. Татын. 6 боец қалды, достар. Ешкім жоқ. Мына сындырып әкетейік. Brawl Stars енді бұрын ойнаған, бірақ көп көп болған, енді 1000-ға жетейін дегем. 1000-ға жеттім еще. Бірақ сосын Brawl Starsты өшіріп алдым. Өшіп кетті. Роза, Роза. Кешірім сұраймын сізден. Ойбай, кім атты мен? Көмектесейін ба? Жоқ, аң баса. Өлтірмеш! Өлтірмей қой. Мен өлтіріп кетті. Үшінші орын. Так, кім жеңетінін көрейікші. Мынау жеңеді ау, өйткені несі көп екен. Айттым ғой, е, мынау 15. Е, Роза. Е, персонаждың аты Роза. Мына Эль Примо. Білетін шығарсыздар. Ана жақтан шығады. Не, екеуі қашып жүр. Қой, маған қызық емес. Үшінші орын, оған 7 кубок береді екен. Базар жоқ. Нормально. Ол жақсы, достар. 7 кубок жаман емес. Болды ма? Мыналарды улучшить етемін десем, мынаны ете салайыншы. Шеллиді етіп қойғам. Выбрать басамыз. Маған бровл шықпады. Шоу, тыныш. Так. Да, одиночно ойнап жүрейік. Сонымен, иә, сонымен аяқтаймын. Мынаны шығарып қояйық, грустный. Мә, мә. Все, біреу бар менде. Мен жаным қазір 4600, мынада 4500, базар жоқ. Мына жақта Поко жүр. Көріп қойдым. Тоқта, тоқта, мен жан қашайын мен. Төбесіге жалған жоқ. А, құрыңдар. А! Жүр, мен артынан жүрсең өлтірші мен. Маған сындырады. Қара, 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 қара. Базар жоқ. Өлтір. Нуб екен ғой таза. Нуб емес, мен өлтіріп кетті. Төртінші орын, 6 кубок. Ол жаман емес. Кәма колледж шығу керек. А, жоқ. А, шықпайды екен. Тамнан бірін аша салайын. Ал, міне. О! Достар, мен келесі бөлімін ертең ба, ары ма шығармаймын. Қазір осыдан жарты сағаттан кейін шығарамын. Уайымдамаңыздар. Ресурс. Дана 30. Мега ящиктен күшті нәрсе шығатын еді. Осымен видеомды аяқтаймын, достар. Сіздермен болған мен Промис Про. Уайымдамаңыздар. Жарты сағаттан кейін тағы видео шығатын болады. Қоштас, Нита. Қоштас. Сау болыңдар. Давайте.